Уф, әйтеуір тұрдық қой, ебать. Так, бүгін не істейтін едік, е? Бүгін че-то көршілер келген ба, че-то бір қарап қайту керек еді. Киіп алайыншы киімдерімді, алып алайын заттарымды. Так, че-то көршілер че-то жамандау сияқты ғой. Так, киімдерімді киіп алайық. Так, так, шайдан ішіп кетейікші, нан ба, бірдеңе жеп алайықшы. Уф, ебать, шаршап кеттік қой, е. О, мына есік не ашып тұр, е? Бір апта болды үйде болмаған. Ой, сонда есік ашып қойып мына сонда. Қой, жеп алайық, шай тамағымызды ішіп алайық. А, ойбай, видео қосылып тұр екен, ойбай, ұмытып кеттім ғой. Хей, бәріне сәлем, сендермен бірге Ракош. Бүгінгі видеода білмеймін не істейтінімді. В общем, бүгін дәм болсын запись қоса салғам. В общем, біздерге, біздер жаққа біреу көшіп келген ба, білмеймін, бір үй байқап қалдым мана. Соны бүгін барып тексеріп көретін боламыз қазір. Так, достар, так, мына тамақты кейін жейміз. Так, біздерде не заттар өзгерді екен да? Көрейік ал. Оппана, тағы бір адам көшіп келген ба, не бәле? Так, көрейік үйлерін. Ой, о, мыналардың кәдімгі әлі ештеңе салынбапты да. Иә, әлі ештеңе салынбапты, достар. Так, біздер, так, әлі еш өзгеріс жасалмадық та, айтпақшы. Е, достар, сендерге бірдеңе көрсетейін деп едім. Так, мына жерде андай бір үй салдым кішігірім. Не, Ютуб каналда неге салып қойдым, қарап көріңіздер. Дәл осындай үй салдым, қазір сендерге көрсетемін. Так, түсеміз осылай, міне, осы жерге кірсеңдер, пеш тұрады, мына жақта сандықтар тұрады и арғысына қарай қазір. Так, так, мына жерде енді жатып ұйықтайтын төсек, осылай, міне, аласың да жабасың, жатасың ғой, в общем, ұйықтайсың. В общем, мына жерде портал, көріп отырғандай. Так, бізге арғысына бару керек. Кеттік. Ой, так, а че, тез шыға. Алдыңғы видеода көргендеріңізде, мына үйлерді көрсетіп шыққан болатын сендерге, не заттар салынған. Че-то мынау не үй, мынау? Осы үйді айтқан шығар, по идее, маған. Не, көрейікші барып. Қолға мешіміз, мешті ұстап алайық. Так, мына жерде огороды бар да. Че за хуйня, мынаның түрін қарашы. Шошып, шошисың ғой түнде көрсең мынаны. Как раз кеш батпады ма, сондай болып жатыр ау деймін. Ойбай, ойбай, бірінші мына жақтан қарап шығайық, не заттар бар екен. Так, мына жерде мал қора, мал қорасы болған. Үйдің ішін бір қарап кетеміз бе или қағайық? Тук, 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 кім бар? Тук, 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 кім бар, кім бар? Ашық па екен, көрейікші. Мына жерге тығып, қазір бірдеңесін қылап. Уф, ебать, да ну нах, ебать, че за хуйня? Қой нах, кірмеймін нах. Түнде бір бармасам, қазір че-то желание жоқ баруға. Ертең, ойбой, жаңбыр жауып қалды, жаңбыр басталып кетті. Ой, барайық, үйге барайық, тез, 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 үстім су болады қазір. Мынадан шылқып кетіп, кәдімгі темірі ауыр болып кетеді қазір маған. Так, давай, давай, қазір жаңбыр қойсын, сәл қойсын, сол кезде барармын бір. Так, так, көтерілеміз, көтерілеміз, барып, барып, кішкене сәл отыра тұрайық, сәл отыра тұрайық мына жерде. Жаңбыр қойғаннан кейін, достар, әлі жаңбыр қоймай жатыр. Че-то барып келеміз ау, барып қарап кетейікші. Так, кеттік, кеттікші. Қорықпаймын мен, қорықпаймын мен, ештеңеден қорықпаймын. Ты че, Ракош, ты че, Ракош, қорықпаймын ештеңеден. Так, так, бізге сәл, достар, тамағымды алып алдым, кеттік ал. Қорықпаймын мен ештеңеден. Қорықпаймын мен ештеңеден. Яу, кеттік ал. Ештеңеден қорықпаймын мен, кеттім. Көрейік ал, қандай кім болса да бәрібір екен маған. Бәрін түк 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 шамала шет қылып жіберемін, камалама беттама деп. Рэп айтып жібереміз, кеттік, көрейік. Так, че-то мына үйде ешкім тұрмай ма, не? Так. Опа, ашық еді, иә. Так, жабамыз, жауып кетеміз. Так, мына жерде. Фу, блядь, сасып жатыр ғой қанның иісі. Фу, ебать. Так, бірінші төбесіне көтеріліп көрейік. Төбесінде не бар екен, анау жоқ па екен? Так, ешкім жоқ екен. Так, жаба салайық. Жаба салайық. Так, бізге қайда бару керек? Так, мына үйде, мына жерде ештеңе жоқ. Че-то қан мына жерден басталған сияқты. Да? Не, ванна. Қорқып бастадым бар ғой, че-то мен, достар. Так, так, мына жақта ештеңе жоқ та, мына жақта ше? Фу, блядь, сасық. Фу, блядь, мына тағының басы. Фу, блядь, сасып отыр, ебать. Так, мына жақта, так, мына жақта. Мына жақта көрейік, так. Қараймыз, қараймыз да. Че-то өзінің бөлмесі болған ау деймін, ә? Че-то детский сияқты ғой. Аха. Сонда үш отбасы тұрған ба, қалай, қалай? Кеттік, көрейік ал. Так, астыға біз ары қарай көрейік. Так, че-то. Так, мына жақта не бар? Мына жақта не болмай? Мына жағында не болмай? В общем, бөлме көп екен да, мына жер тек мына жақтан, жаңағы бөлмеден басталған екен да қан. Так, мына жақта не бар? Ештеңе жоқ. О, не дейді? Кіруге болмайды, кірсең өлесің дейді. Не қалайды? Түсінбедім. Ключ. Еба, достар, ключ тауып алдым мен. Қойып ашып көреміз бе? Алайықшы. Так, көрейікші қазір. Ебать. Фу, ебать. Уф. Дала кет. Ебать, сасып жатыр ғой мына жақ. Ебать, мына жақта кім тұрған сонда? Не ол дейді? Әкем де, шешем дейді. И мына жерді жауып тастаған сол үшін. Анасының, мына шеше, әкесінің басы ма, қалай? Қалай, қалай? Қой, әкесі, сәкенін салып қояйық, әкесінің рычагын салып қояйық, атасының кілтін. Фу, блядь, сасып Ей жатыр. Бала, тоқта. Да, ну нах. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Не істеп жүрсің сен? Көке, мен жай жүрген едім. Неғып Жай жүрсің? просто қарап едім ғой. Мен сені өлтіріп тастайын. Көке, ренжімеші енді. Кете берейінші мен, көке. Неге келесің менің Өтініш. үйіме? Неге? Сен бұл үйге кірдің ба? Енді қайтып шықпайсың. Көке, кете берейін мен, өтініш. Бұл үйден ешкім ешқайда кетпейді. Жай қарағам ғой, көршім болғаннан кейін. Ешкім кім тұрады, кім тұрмайды, соны қарайын деген ғой. Мен кете берсем бола ма? Кете берейін мен, может. Сен ешқайда кетпейсің. Кетпейсің? Қалай кетпейсің, көке? Жібере салыңызшы, мен кете берейінші. Өтініш. Сенің кететініңді мен шешем. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Басым, блядь. Ах, ебать. Не болып жатыр мына жерде? Ойбай. Е, бала, тұрдың ба? Отыра тұр сәл. Қазір мен саған шай Жоқ, жоқ, тамақ керек беремін. емес, шай тамағыңыз керек емес, көке. Кете берейінші мен, өтініш. Басым, басым, өтініш. Қазір мен аң кете аулап берейінші. келемін, сен кетіп қалма. Осыдан кетіп қалатын болсаң, өлесің. Уф, камера қосылып тұр ма? Болды. Уф, ебать, басым. Уф, че-то мына кім кетіп қалды ғой деймін. Жаңа айтып еді, орманға барып Қоян ба, бірдеңе аулап қайтамын деп. Уф, басым жаман ауырып жатыр, е. Жоқ па екен мына жақта? Қарап кетейік. Жоқ екен мына жақта. Кетіп қалған сияқты че-то. Жабық тұр есікті, ебать. Мына жақта ключ ашыла ма? Ключ. Уф, так. Уф, ашылды. Уф, мен қашайын онда. Уф, аяғым, аяғым, аяғым. Мыналарды алып тастайыншы. Так, мына жерде тек мынаны алып тастауым керек. Уф, ебать. Онда мынаны алып тастайыншы. Кіре алмайтындай қылайықшы. Так, болды, кеттік. Үйге барып ұйықтап алмасам, аяғым жестко ауырып жатыр менің. Ұйықтайыншы.